эки миң жыйырма экинчи жылы унаа жолдорун оңдоого жети миллиард беш жүз сексен эки бүтүн ондон үч миллион сом каралган Бұл туралы транспорт жана коммуникациялар министрі Еркен Бек Осоев малымат чейін ұшырында білдірді. Анын айтымында жоғырудағы сумманын ічінен мамлекеттік капиталдық салымдар беренесі бойынша 2022 жылға 4 миллиард 600 миллион сом суммасындағы қаражат қаралған. 2022 жылдың 6 айында жол тармағын қаржылуының жалпы суммасы 4 миллиард 142 миллион сомды түзді. Анын ічінен ұчырдағы бюджет бойынша 1 миллиард 800 95 бүтін 13 миллион сом жол бүтімдарын сатып алуға жұмшалды дейт ал. Министр белгілегенде 20 мін тонна өлчөмінді битумды алып келу үшін Қазақ битуым заводы менен келішім түзілген. Бүнгі күнді 14 мін 300 тонна битуым қаулалынып аймақтарға жеткірілді деді Осоев.